Здесь сусоқлағышында экология акциясы. Шаяр балықшылар клубы ағзалары сусоқлағышының балыққа сойыға баруын істе тұтып, онда маймышлар жіберірге болғанлар. Социал шілтерлерде бұтыруда хабер беріп, оқша жиыны ұйыштырғанлар. Сперва сделали опрос, обсуждение. Башта социал шілтерлерде сұраштыру өткердікті Виктор Уразайкин. Түркімде кіші көп, бәхітке идеяны хуплап шығушылар қоршылардан көбірек болды. Ондан соң оқша жиыны ұйыштырдық. Клуб әғзалары барлығы 10 мың сум ақша жиғаннар, оңа 31 килограмм карп маймышлары сатып алғаннар. Тор сауытларда өскен 50-100 граммлы маймышлар күзге ауырлық жия олар деп үмітлене олар. Мұның үшін сусақлағышта бүтін шортлар да бар. Тек міне кішілер балықларға еркінде бөсерге ерік берер мекен деп бұршылалар. Я помню школьные годы, можно было запросто прийти. Мен мектепте оқыған елларда қойшан келсек те зей бойынан балықсыз қойтып кетмейдік, дей Виктор Уразайкин. Ә қазір бұ бек қотлаулы іш. Балықларға ел елені тыңғылық бермейлер. Хәтте қыш күні бұз астына жетме қойышылар да бар. Ішілер бұлай дәуам етсе, келешек бұынларға бір неде қолмайышақ. Шыннан да сусоқлағышқа жіберілген карпларны маймыш келіш тұтып бітірмесіндер дейді балықшылар. Оларға зей кеңліклерінде рахатланып өсерге ерік берселер, келешекте табындарымыздан бұл затлы ризық үзілмес еді.